Сәлеметсіздер! 2023 жылы ең төменгі жалақы бойынша дара кәсіпкерлер, ИП-лар үшін қандай төлемдер жүргізілетіндігін көрсететін боламын. Ең төменгі жалақы 2023 жылы 70 мың болып тағайындалды. Міндетті зейнетақы жарнасы бойынша 70 мыңның 10%-ы 7 мың теңге төленеді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру аударымы бойынша 70 мың теңгенің 1,4 коэффициентке көбейткендегі 5%-ы 4900 теңге төленеді. Әлеуметтік аударым бойынша, социальное отчисление, 3,5% төленеді, 2450 теңге төленетін болады. Жалпы ИП үшін минималка 14 350 теңге ай сайын салық төлемін төлейтін болады. Әр айдың кезекті ай біткен соң, келесі айдың 25-іне дейін осы төлемдер жүргізіліп отыруы тиіс, міндетті. Ақпарат сіздерге пайдалы болса, басқа да пайдалы ақпарат көргіңіз келсе, менің каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаймыз.